Ассаламу алейкум, қазақ елі. Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы тізгінде мен Оразғали Амангелдіұлы. 2020 жылдың қазанында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мектеп кітапханаларында оқулықтардың санын көбейту мен оқушылардың кітапқа деген құштарлығын арттыру жайында тапсырма берген болатын. Осы орайда білім және ғылым министрлігі оқушылардың оқу сауаттылығын арттыру мақсатында оқуға құштар мектеп атты жол картасын әзірледі. Біз бүгін аталмыш жоба төңірегінде атқарылып жатқан жұмыстар жайында студия қонағымен сұхбаттасатын боламыз. Таныс болыңыздар. Мичурин жалпы білім беретін мектебі директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Ерасыл Манасұлы. Қош келдіңіз. Ең алдымен сұхбат берген үшін алғыс білдіреміз. Келіскеніңіз үшін. Жалпы бұл осы оқуға құштар мектеп жайында, осы жоба жайында сізден нақтырақ естігіміз келіп отыр. Бұл қандай жоба, өзіңіз кеңінен ашып айтып берсеңіз? Оқуға құштар мектеп жобасы 2021 жылдан бастап іске асырылуда. Бұған өзің айтып кеткендей, Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасымен, білім және ғылым министрінің бастамасымен ашылған жоба. Бұның басты мақсаты оқушыларды, білім алушыларды оқуға баулу, кітап оқуға баулу, және балалар кітап оқи отырып өздерінің сөз мәдениеттілігін арттыратын болады. Жалпы осы жоба төңірегінде көптеген мектептерде бұл жобаны қолға алып жұмыс жасап келе жатқандығына біраз уақыт болды деп айтуға болады. Енді бұл жоба бастау алған кезде осы Мичурин жалпы білім беретін мектебінде қандай көзге көрінетін өзгерістер пайда бола бастады? Өздеріңіз мұғалім ретінде, ұстаз ретінде қайдан байқадыңыздар, қандай өзгерістер болды? Жалпы бұл жоба бізде рухани жаңғыру бағдарламасының кітап білім бұлағы атты арнайы жобасы болды. Бұған дейін біз осы арнайы жоба аясында жұмыс жасадық, жаңағы әртүрлі челленджер өткіземіз, байқаулар, кітап оқуға арналған байқаулар, кітап оқып соның мазмұнын жаңағы жеткізетін буктрейлер конкурстары өте көп болды. Бірақ жаңа 2021 жылдан бастап оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт деген бағдарлама шыққаннан кейін біз бұл жобаны жаңағы жаңа атаумен ауқымды жалғастырдық деп айтуға болады. Яғни сол жоба аясында бізде мектебімізге жаңағы жалпы біздің ғана мектеп емес қой, ол жаңағы барлық Қазақстан бойынша балалар әдебиетінен жаңа топ, жаңағы көптеген жаңа кітаптар шықты. Әсіресе жаңа қазақша кітаптар, жаңағы белгілі орыс, жаңағы ағылшын шет тілдерінің кітаптары қазақша аударылып мектептерге беріліп жатыр. Оның бәрі әрине қуантады, балалар да жаңағы жаңа кітаптармен танысып дегендей. Сол жаңағы оқуға құштар мектеп жобасы аясында біздің мектебімізде жаңартылған кітапхана ашылды. Яғни модернизированная библиотека деп айтамыз. Ол жерде бізде оқушылардың кітап оқуға деген жаңағы қызығушылығын арттыруға арналған. Яғни бұл жерде біз балалармен үзіліс уақытында да тынығуға, демалуға, демалып кітап алып оқуға мүмкіндігі бар. Жаңа басқа жай кітапханадан айырмашылығы сол. Жаңа бізде үш сөре берілген. Бірінші сөре ол ұлттық қазақ тіліндегі кітаптар, екінші сөре орыс тіліндегі кітаптар, үшінші сөре ағылшын тіліндегі кітаптар. Және одан бөлек қазір заманауи технологияның өзгеруіне сай QR кодталған кітаптар бар. Мысалы жаңағы бір кітаптардың тізімі QR кодпен балалар берсе жаңағы сол жерде отырып телефондарынан электронды түрінде кітапты оқуға болады. Яғни бұл жаңа заманға сай QR код арқылы, былайша айтқанда, диджитал заманда телефонмен кітап оқуға болады. Бұл жерде енді тағы да бір айта кететін мәселе, өзіңіздің жеке пікіріңіз тағы да білгіміз келеді. Қалай ойлайсыз, осындай электронды кітапқа ауысқан кезде балалардың қызығушылығы басқа жаққа ауып кетпей ме? Егер ол бала жаңа кітап оқимын деп құлшынып жатса, меніңше ол ауыспайды. Жаңағы оларда жаңағы QR кодтар мен электронды кітаптардың бір жақсы жері ол жерде жаңағы суреттерін әдемі көруге болады, кейбір жерде видео фрагментін көруге болады, аудио кітап қып жаңағы кейбір мысалы оқып үлгермей жатқан жерлерін жаңағы көзі ауырып кететін болса ол аудио тыңдап ары қарай аудио кітап ретінде тыңдауға болады. Яғни бұл қолға кітап алып оқығаннан бөлек электронды түрде ауысып жатыр деп айтуға болады. Мысалы бір әдемі кітап мысалы аз болатын болса, екі үш ақ экземплерде мысалы бір бала жаңағы электронның жаңағы версиясын бір бала жаңағы кәдімгі кітабын оқып бір уақытта мысалы жарысып оқуға да ыңғайлы. Осы жерде тағы бір туындайтын мәселе бар. Жалпы кітапханалардың басым бөлігі электронды түрге ауысып жатыр дейміз. Кейбір кітаптарды телефон арқылы оқи аламыз. Кітапхана қызметкерлері ше?
Бұл жерде жұмыссыз қалады деген қауіп жоқ па? Жоқ, кітапханашылар керісінше жаңағы бұрынғыдай тек қана кітапханашына отырып, тыныш деп балаларға отырғызып қойып кітап бермейді. Қазір олар да жаңағы заманға сай өздері өзгеріп жатыр. Балалармен жаңағы оқу, жаңағы сағаттарды өткізеді, сын сағаттарына келіп өткізген жаңағы біздің модернизм библиотекаға келіп, жаңартылған кітапхана балалар шақырады, сол жерде өздері сағаттар өткізеді, челленджер өткізеді. Мысалы, біз былтыр ауданаралық жаңағы оқу оқушылар мектебі аясында челлендж бастадық. Жаңа біздің кітапханашы өзі бастады, кітапханашы ретінде соны балаларға жолдады, басқа кітапханашылар бір-бірінің арасына соны жолдап отырды. Бұл жалпы бұл челленджерге біз тек қана балалар емес, кітапханашылар қатысады бастамашы ретінде. Одан бөлек біздің мұғалімдер қатысады, мектеп басшысы мысалы қатысып, жаңа өздерін кітап оқуға деген құштарлығын арттыруға септігін тигізіп жатыр деп айтуға болады. Оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт деген жоба қолға алынды, жұмыс жасап келе жатырмыз, сіздердің тараптарыңыздан жұмыс жасалып жатыр. Жалпы бұл жобаның енді көрермендерге нақты түсінікті болу үшін бекітілген мақсаттары мен міндеттеріне тоқтала кетсек, яғни қателеспесем, бұл жоба жасалуына 5 жыл уақыт берілді, қателеспесем, егерде былайша айтқанда осы 5 жылдың ішінде қандай мақсат пен міндеттерді жетіп орындау керек? 5 жылдың ішінде, яғни оқушыларымыз сөйлеу мәдениетін дұрыс айтты, иә, кітап оқу арқылы, кітап оқыған енді мысалы біз қарапайым тіл емес, ол жерде әдеби көркем сөздерді оқиды. Сол көркем сөздер жаттау арқылы ол өзінің ойын толық жеткізе алатын болады. Қазір одан бөлек бүкіл жерге кіргенде де, жаңа жұмысқа кірген сәтте біз мұғалімдер жаңағы аттестациядан өткен кезде барлық жерде эссе жазамыз. Сол эссе жазу кезінде үлкен адамдардан жаңағы балалар да қиналып қалатын болады, себебі олар өзінің ойларын толық жеткізе алмайды. Осы кітап оқу арқылы балалар өзінің ойларын толық жеткізе алатын болады. Жалпы бұдан бөлек жалпы кітап оқу деген ол адамды кішкене мәдениетке шақырады, жаңағы өзін ұстау білуі сөйлеу мәдениеті дұрыс алатын болады. Жалпы бұл жоба бойынша сіздер бір жыл көлемінде жұмыс атқарып келе жатсыздар ғой. Көптеген жақсы жақтары да бар, ал кездесетін қиыншылықтармен төндірген қандай да бір ауыр заттар болды ма жүзеге аспай жатқан? Жүзеге аспай жатқан дегенде енді біздің барлық іс-шаралар жаңағы сол балалардың жасына сай. Иә, мысалы біз бірінші кластың балаларына кітап оқы деп мысалы тапсырма бере алмаймыз, олар енді үйреніп келе жатыр. Бұл жерде қиыншылық енді балалар бірден жаңа кітап оқуға құштарлық оянып жатқан жоқ, бірден деп соған жаңағы келе жатырмыз деп айта аламын. Бірақ былайша айтқанда енді кітап оқу бұрыннан бар ғой. Кітап оқуды қазір біз керісінше сәнге айналдыруымыз керек. Бұл мысалы бұрын кездері кітап оқу сән болды, одан кейін телефондардың жаңа гаджеттар шығуына байланысты жаңа кітаптарымыз кітапхана сөрелерін қалып қойып жатты, енді қазір қайтадан жанданып жатыр деуге болады. Сондықтан да үлкен бір қиыншылық бар деп айта алмаймын. Ерасыл мырза, жаңа өзіңіз сөз арасында айтып өттіңіз, менде осы мәселе жайында сұрағым келген. Яғни бұл жоба аясында белгілі бір критериялар бар ма? Яғни 5-ші сыныптан бастап қабылдаймыз деген сияқты, себебі өзіңіз атап өттіңіз, 1-ші сыныптан бастап балаға кітап беріп қойсаңыз, ол тек қана суретін қарап, тек қана сол суреттеріне тамсанып отырады. Жалпы бұл жағдайда қандай қызметтер жасалып жатыр? Бірінші бастауыш сыныптарда кітапқа деген құштарлығын арттыру мақсатында. Бұл жерде біз оқу құштар мектеп оқушы ұлт дегеніміз, яғни біз тек қана балалар оқу деген мәселе емес. Бұл жерде жалпы қазіргі балалар кітап оқитын болса, ол жоғары неткенде жаңа өсе келе өзінің ұрпақтарына да кітап оқытылады деген сөз ғой. Сонда яғни бұл жерде мен айтқым келген, бірінші кластың балаларына мысалы қазіргі уақытта біз мұғалімдер сабаққа келгеннен кейін 20 минуттық сабақ алдында өздері кітап оқып береді. Балаларға өздері кітап оқиды, балалар оны тыңдайды, тыңдап болғаннан кейін жаңағы кітаптың мазмұны бойынша жаңағы өздерінің ойларын айтады. Бұл жерде яғни балаларға ертегілер, жаңағы түрлі балалардың ерекшеліктеріне, жас ерекшеліктеріне сай жаңағы шағын орталықта бар мектеп аралық сыныптарында тәрбиешілер де осы кітаптарды оқып береді. Жаңа кітаппен жалпы кітапты оқып береді, сосын кітапты ұстау ережелерімен таныстырады. Жалпы кітап дегеніміз не деген сияқты, иә, кішкентай балаларға. Ал кітап оқи алатын балалар уже ақырын ақырындап кітапты жаңағы өздері оқиды, өздері оқып соның мазмұндарын түсінеді. Мысалы бізде әр бейсенбі сайын
барлығы бір уақытта оқитын кезең бар, 20 минут оқу барлығы мектеппен, біріншісімен, екіншісімен әсіресе бізде оны ерте келеді мектепке, бір жермадан басылатын болса, бір болмай ұжы мектепте жады, біз олардың барлығына бір уақытта кітап береміз, және бір уақытта тыныш отырып кітап оқиды. Жалпы ондай кітаптар осындай түрлі шалары өте көп деп айтуға болады. Мысалы, дауыстап оқитын, мысалы, бір сынып болып дауыстап кітап оқиды. Осын үзілісе оқиды. Осындай шараларда айтуға болады. Бұл жоба жалпы барлық сыныптарда қамтиды ма? Немесе кез келген, яғни өзі қалаған оқушыма, мәселен, 11-ші, 10-ші сыныптар ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалады. Оқушылардың уақыты болмаған жағдайда ол да қандай жұмыс? Жоқ, оқуға оқушылар мектеп, яғни біз кез келген пәнде де оқи береміз. Мысалы, географиядан бір көркем кітап оқымаса да өзінің жаңағы пәнінде кітаптарды оқып, жаңағы ғылыми кітаптар әсіресе, жаңағы ұбт-ға дайындалуға арналған, мысалы, әдебиеттен болса, жаңағы көркем кітапты, көркем сөз кітаптарын оқиды. Кез келген сабақта жаңағы кітап оқитын, жаңағы кітап оқи алатын мүмкіндік болады. Мысалы, біз ЕНТ-ға дайындаламыз деп тек қана тест шығара бермейді. Тарихтан мысалы ол жаңағы тесттердің жауабын білсе, ол бірінші оқиды. Сондықтан да мысалы бұл жобаға бүкіл оқушыларды толық қамтимыз және қамти алуға болады. Яғни оқимын деген балаға уақыт та бар, мүмкіндік те табылады. Өзіңіз байқадыңыз ба? Мәселен, бұл жоба қолға алынғаннан кейін ұстаздар да, ғылым және білім министрлігі де жұмыс атқара бастады. Кітапханада балалардың санының көбеюі байқалды ма, өсімі? Иә, байқалды деуге болады. Себебі жаңағы әсіресе бастауыш сыныптар өте көп келеді бізге. Мысалы, олар өздерінің арасында сынып-сынып болып, енді әр сынып жетегі өзінше жаңағы жобалары ұйымдастырады ғой, іс-шаралар. Сол кезде балаларға осындай кітапты тауып алыңдар, осы кітапты жаңа бір жеті оқимыз, сосын олар енді жоғарышалы кітаптар ғой. Сонда мысалы үзіліс уақытында балалар толып тұрады, бізге осындай кітап керек, бізге осындай кітап керек, өздері бөліп алады да, сосын жаңағы бір жеті оқып, олар сынып сағатында немесе басқа уақыттарда сол кітаптар талқылайтын болады. Бізде дәл осындай жоба мұғалімдер арасында да болды былтыр. Бір кітапты жаңағы бір кітапты бір қазақ мұғалімдеріне бір кітап, орыс тілінен бір кітапты бөліп бердік, олар өзара жаңағы оқыды, соны оқып бір жетінің ішінде сосын бір жеті уақыт өткенде олар тест тапсырды, тест нәтижесі бойынша біз жаңағы жеңімпаздарды анықтадық. Бұл жерде бір қызығы, мысалы олар үзіліс қайда өтіп бара жатқанда сол бір бірімен жаңағы кітаптың төңірегінде әңгімелеседі. Мысалы біреу әлі жартысына жетсе, біреу асып өтеді, сосын шалады, кейін не болады деп бір бірінен ойларымен бөлісіп, бұл жерде жаңағы кітапқа деген қызығушылық арттырғанын байқауға болады. Балалардың арасында да мысалы олар бір бірімен жаңағы былайша айтқанда үзілісте бір бірін қуып ойнап жүрмей, олар жаңағы біз демалатын жерде отырып сол кітапты талқылап жатады. Бұл жаңағы кітапты талқылап, одан кейін оны жаңағы бір біріне бөлісіп жатса, бұл жаңағы оқу оқушылар мектеп жобасын жалпы нағыз өтіп жатқанын сол кезде байқайсың, пайдасын көресіз. Иә, сол жерде қуандады. Мысалы енді барлығы 100% деп айтпай қояйын, мысалы бірақ бұрындары ол жоба кезінде мысалы біз балалармен үзілістерде билетеміз, иә, бізде жаңағы арнайы телевизорлар орнатылған, а қазір балалар кітап оқа бастағаннан бері кішкене ондайдан жаңағы физикалық қозғалыстан гөрі жаңағы интеллектуалдық жаққа ауысып жатырмыз деп болады. Жаңағы кітаптары оқимыз, мысалы жаңағы өздері соны талқылайды, сосын біз мысалы кезекші мұғалімдер, кезекші сыныптар, үлкен сыныптар бізде биылдан бастап соны қолға алып жатырмыз. Осы енді басталды, осы бір екі күн ішіне жасап көрдік. Оқушылар, үлкен сыныптың оқушылары, кезекші сыныптар екінші этажға бастауышқа тарға түсіп жаңағы бір сыныпты жинап алып, солармен бір кітапты оқып жаңағы қысқа-қысқадан сол тоже талқылайды. Әрине бұл жерде біз бүкіл балаларды отырып, сендер осы 15 жаңағы 10 минут беремін деп оқыңдар деп айта алмаймыз. Мысалы олар демалу керек, жаңағы шығып келетін жерлер бар дегендей. Бірақ сонда да жаңағы бір 75-80% жаңағы жай жүрмей жаңағы кітаппен айналысып отырады. Яғни тек қана сіздер насихаттайсыздар, айтасыздар, барып оқуға болады деген сияқты. Кімнің қалауы бар, барып оқи алады, иә. Жаңадан кітапхана ашылды дедіңіз, көптеген кітаптар, көптеген авторлардың авторлық кітаптары да келді дедіңіз. Жалпы оқушылардың қандай бағытқа деген қызығушылығы басым екен байқадыңыз? Яғни әрине әрбір оқушының қызығушылығы әртүрлі ғой. Тақырып біреу психология болса, біреу көркем әдебиет жақсы көреді, бірақ дегенмен де мектеп оқушылары қандай кітаптарға қызығады? Білесіз, бізде жоғары сыныптар 8, 9, енді 10-11-ден өте көп деп айта алмаймын. Олар
жаңағы жаңа технология туралы кітаптарға көп мән береткен. Біз өзіміз байқағанымыз, ондай кітаптар көп, мысалы, жаңағы аэроөнеркәсіп, аэропромышленность, да, сол жаңа технология, спутник, вот сол туралы кітаптарды, енді ол туралы бізде олар ғылыми кітаптар жазады, вот сондайларды оқығанды жақсы көреді. Ал бастаушылар бізде ертегілер жақсы көреді, көркем әдебиеттерді жақсы көреді. Жаңағы психологиялық кітаптарды да оқитын бар, олай айтуға болады. Енді олар кейбір балалар, мысалы қалада тұратын балалар бар, олар тек қана біздің мектептің кітапханасы емес, жаңағы жалпы ауылдық, аудандық, қалалық кітапханалармен де жаңағы байланыста. Өзіңіз де айтып өттіңіз, қазіргі жастар заманауи кітаптарға да қызығады дедіңіз. 21-ші ғасыр диджитал заманы, барлығы электронды деп те айтуға болады. Қазір тіпті адамның ақыл өрісі де өзгеріп жатыр. Біздің кезіміз, ата-аналарымыздың кезі қазіргі балаларға салыстырғанда мүлдем ұқсамайды деп айтуға болады. Бұл балалардың сабақты қабылдау, сабақ барысы мүлдем басқаша өтеді расында да. Мәселен, 6 минут бойы, 7 минут бойы мұғалім тыңдап, 8-ші минут маған қызық емес, мен ол кісіні тыңдамаймын деген сияқты ойларда болып жатады. Яғни бұл айтқым келіп отырғаны, жалпы балалардың ыңғайына қарап сабақ өткізуіміз керек пе, немесе көптеген жылдар бойы былайша айтқанда тәжірибеге сүйеніп сабақ оқытқан дұрыс па? Менің ойымша ол көптеген тәжірибе деген кезде, мысалы бұрынғы, мысалы совет уақытында, иә, кеңес уақытында жаңағы ата-аналарымыз үшін мен өзіңіз айтқандай айтып отырады, ол кезде біз басқаша едік, да, сендер қазір басқашасыңдар. Енді заман өзгеріп жатыр. Әрине, ол замандағы білімнен жаңағы білім талаптарын жаңағы қажеттен аламыз, алып жатыр, яғни жаңадан да жаңа заманға сай жаңағы бағдарламалар енгізіп жатыр, жаңағы министр, жаңағы қазіргі оқу ағарту министрлігінің парақшасын қарап отырса, күнде жаңағы жаңа бір жобалар енгізіп жатыр, жаңа әлемдегі ең үздік мемлекеттердің, мысалы Жапония, ақш сияқты жаңағы білім саласын зерттеп, солардан бір жаңа үрдістер біздің мектептерге ақырындап енгізіп жатыр. Бұл да жақсы деп ойлаймын. Енді ең жақсы жерлерін өткен заманның білімнен, қазіргі заманның ең жақсыларын алатын болсақ, жаңа біздің балаларымызға да жаңағы оңай болатын сияқты. Яғни саралап, екеуін біріктіріп, дұрыс жолды табу керек, иә. Тағы да қойғым келетін сұрағым, жалпы мектеп оқушыларына бағытталған жоба емес қой бұл. Жалпы мектепке ғой. Ұлтқа да, мектепке де оқушылардан бөлек мұғалімдер жалпы кітапқа деген қызығушылығын байқадыңыз ба? Ол кісілер енді әрине кітап қолынан түспейді, дегенмен де өзінің пәнін ғана оқытып жатады. Ал бос уақыттарында, былайша айтқанда, қызығушылық танытқан кітаптарды жиі оқи ма? Кітаптарды енді оқитын ондай мұғалімдер бар. Кітапханаға барып, жаңа біздің балармен бірге жаңартылған кітапханада да отырады. Сіз айтып кеткендей, біз мұғалімдер арасында осындай жаңағы байқаулар ұйымдастырамыз, және челленджер, жаңағы кітапты, жаңағы бір жетіншіні жаңа айттым ғой, кітапты оқыды деген сияқты. Ол кезде мысалы мен өзімді шынымды айтайын, мысалы мен ол жобаны өзім ұйымдастырушы болғанымызбен өзіміз, бірақ ол кітапты оқитын тіпті уақытты таба алмай қалдық. Бірақ сосын 2-3 күннен кейін жаңа мұғалімдер бір бірімен сол кітаппен туралы әңгіме айтады, қызық біткеннен кейін мысалы мен кейін барып қосылдым. Сол сияқты мысалы бір жаңа басқа да мұғалімдер осы бір бірінен насихаттап, бір біріне осылай артынан еріп жүр деп айтуға болады, кітап оқитын адамдардың. Аталмыш жоба оқуға құштар мектеп жобасы жайында өзіңіз айттыңыз, біршама челлендждерді ұйымдастырдық дедіңіз. Қандай да осы жобаға қатысты байқаулар, шаралар өтті ме? Нақты айтып өте аласыз ба? Иә, біз бұл жоба аясында өте көп жаңағы іс шаралар, яғни байқаулар өте көп өткізіп жатыр. Мысалы бізде ауданда, Қостанай ауданында жыл сайын үздік буктрейлер деген кітап жаңа байқау өтеді. Біз содан 2 жыл қатарынан бірінші орын алып келе жатырмыз. Яғни балалар бұл жерде кәдімгі мектеп бір киноның трейлері болса, балалар өзінің кітап оқыған кітабы туралы жаңағы трейлер түсіреді. Жаңағы өздері актер ретінде, жаңағы кітаптың кейіпкері ретінде бір локацияны таңдап, мектеп үй жағынан сондай өздері бір қызықты видеолар дайындап жібереді. Бұл да өте жаңағы қазіргі заманға енді сай деп айтуға болады, балалардың қызығушылығына орай. Осы бізде Қостанай жаңағы дарыны өңірлік практикалық орталығының бастамасымен, жаңа солардың тапсырмасымен бізде кітап асыл қазына деген
2.90-да бір лет жаңағы байқау өтіп отырады. Мысалы, олар бір кітапты ұсынат бізге, сол кітапты жаңағы осыны кітапты оқу керек деген сияқты. Осы кітап бойынша, мысалы, бір айдан кейін, немесе бір жарты айдан кейін тестілеу өткізеді. Бұл жерде біз балаларға бөліп береміз. Сосын балалар сол кітапты оқиды, және сосын жаңағы арнайы сайтқа кіріп, олардың ссылкасы арқылы сол уақытына арасында тест тапсырады. Бұл жерде бір жақсы жері, мысалы, қазіргі компьютерлер енді бір-бірімен жақсы жаңағы IP адрес дейді ғой, солар қажы неге енді бір компьютерге бір IP адрес қой. Енді мысалы, біз мен мысалы 5 баланы алып алып, өзім 5 бала үшін тапсыра алмаймын. Мен бір компьютерім бір адам жаңағы сол 30 минуттың арасында ғана кіре алады. Яғни бұл жерде біз әр баланың жеке-жеке қатысатынын айта аламыз. Яғни бұл жерде біз мұғалім тапсырады, немесе ата-анасы тапсыра салды деп мүлдем айтуға келмейді. Себебі бұл жерде анық көрінеді, шо қай бала нешеде кіргенін, және сол компьютерден мысалы басқа бала кіре алмайды. Сол кезде бұл жобаның, бұл байқаудың шынайы өткендігін, және балалар шынайы дайындалғанына жаңағы дәлел деп айтуға болады. Содан да мысалы балаларымыз жаңа көптеген орындар алып жатыр, екінші, үшінші орын, бірінші орын болса да. Одан кейін жаңа челлендж. Енді челлендж бұл жерде мысалы біздің былтырғы оқу жылында мектеп басшысы өзіміздің аудан арасында бірінші болып бастады. Өзінің кітап туралы Ғабит Мүсіреповтің Ұлпан кітабы туралы өзінің жаңағы бөлісіп, осы челлендж мысалы басқа мектепке жолдаймын деп айтады. Ол мектеп өзі қабылдап, басқа мектепке, сонда аудан арамызда осыны челлендж өткізіп жатады. Ол челлендж бүгінгі күнге дейін жалғасуда ма, немесе белгілі уақытта тоқтады ма? Жоқ, әлі күнге жалғасуда. Мысалы, ол бір мысалы көркем әдебиеттердің арасында челлендж жасауымыз мүмкін. Сосын жаңағы тағы да бір ғылыми кітаптар арасында, мысалы қазір біздеге қазір осы 1.90-ға жаңағы жоспарладық, аудан жоспары бойынша. Мысалы қазір біз осы там қазан айының басында осы челлендж туралы жаңа видеоролик жіберуіміз керек. Мысалы қазір бір-бірі мектептер кімнен кейін қабылдайтынын уже бөліп алдық. Мысалы мен басқа мектепке, мен келесі мектепке беріп, сосын жаңағы аудандық үлкен челлендж бастаймын, жаңа жалғасын табады. Яғни бұл тек қана басы, одан кейін ары қарай жалғасып ұласа береді, иә? Атап өткенде кітапханаға көптеген кітаптар келді дедіңіз. Жалпы оқушылар қызыға түскен сайын жаңа кітаптарды бүгінгі күнге дейін әкелуге мүмкіндік бар ма? Жалпы мектеп қабырғасында болмаған авторлардың кітаптары келуде ме бүгінгі күнде? Иә, біз мысалы былтырғы оқу жылында бізге өте көптеген кітаптар келді. Сосын жыл ортасында жаңа қаншама кітаптар, көркем әдебиетке жаңа кітаптар келіп жатыр. Енді әлі де осы жоба аясында қазір жазып жатыр ғой, қаншама жаңа кітаптар шығып жатыр. Оның барлығы біздің мектепке жетеді деп ойлаймын. Яғни балаларға да, оқуға да, сіздерге де қызығушылық танытатын кітаптар жеткілікті, иә? Жеткілікті, иә. Әрине, бұл жобалар қолға алынғалы бекерден бекер емес деп айтуға болады деуге негіз бар. Өзіңіз де байқаған боларсыз, жалпы балалардың басым бөлігі кітап десе аттон ала қашады. Өзіңіз байқаған шығарсыз, сөзің шыны керек. Не себепті, бұның басы неде жатыр? Енді қазіргі балалардың жаңа ойы шашыраңқы ғой. Мысалы көп, мысалы ол телефоннан кірсе бір уақытта YouTube-ты да қарайды, бір уақытта Instagram-ды да қарайды. Ал бұл кітап оқығаннан кейін ол шыдамдылықпен, бір ғайыппен барын оқып шығу керек. Мен ойымша балаларға қазіргісі сол қызықтырмайтын сияқты көбінесе. Бірақ енді қазір осы жоба аясында ақырындап қайтадан қалпына келіп жатыр деп айтуға болады. Мысалы біз кезімізде және бұрын кезде енді кітап ең құнды зат кітап қой қашанда, бірақ ол кезде смартфон деген болған жоқ, жаңағы ойын басқаға бөлетін мысалы жағдай болмады деп айтуға болмады. Мүмкін содан шығар, енді ол кезде адам болмасын өте білмеймін. Енді мен жалпы өзім түсінім сондай ғой. Ал қазір кітаптан бөлек жаңағы смартфондар жаңағы өте көп қой, солар олар соған қарай ойын бөледі, иә. Мен ойымша содан. Бірақ мысалы бұл жерде біз балаларға осы жоба аясында тек қана кітаппен ғана оқы деп айтпаймыз. Жаңағы QR код арқылы электронды кітаптарды оқиды, сайттардан өздері Kitab.kz деген сайттан оқулықтарды жүктеп алады. Солай оқып жатырмыз. Өзіңіз атап өткенде бұрынғы кезде ешқандай смартфондар да ештеңе де болмады. Кітапты оқу ең бастысы бұл насихатталу жолымен жетті деп айтуға болады. Енді үлкен кісілер, ата аналар балаларына кітап оқысын деп насихаттап, былайша айтқанда кейде талап та қойып жатты. Бүгінгі кезде оқу барысында сондай талап қойса, ол қаншалықты көмектеседі, немесе кері әсерін тигізе ме?
меніңше бас кезінде жаңағы кері әсері емес, мысалы қызығушылық болмаса, бірақ бара-бара жаңағы бұрынғыдай жаппай кітап оқуға көшетін сияқтымыз, егер ол жолды жақсы. Бірақ қазіргі балардың, жалпы қазіргі заманның жаңағы новшестволарын бірге кіргізетін болсақ, мен ойымша алып кетуге болады. Аталмыш жобаны одан бетер жандандыра түсу үшін қандай да бір, былайша айтқанда, үлкен мақсаттарды алдыға қойып, балалардың санын көбейту мақсатында қандай жұмыстар қазіргі кезде атқарылып жатыр және де болашақта атқарылады? Енді қазіргі кезде біз, мысалы, жаңа индивидуалдық жоба аясында біз ата-аналармен де жаңағы іс-шараны өткізуге тырысамыз. Жаңағы біз, мысалы, оқу жылының аясында ең үздік оқитын сынып, ең үздік оқитын отбасы деген сайыстар өткіздік. Яғни бұл жерде бала өзі ғана емес, ата-анасымен, үйдегі бауырлармен бірге бір кітапты оқып, сосын сол кітапты оқығаны туралы жаңағы буктрейлер немесе жаңағы өздерінің эсселерін жіберіп жатады. Бұл жерде, мысалы, балалардың кітапханаға жаңа келген тіркеуінен де көріп қаншалықты келетін. Үздік сынып деп бізде, мысалы, осындай үздік сыныптармен сынып жетекшілерімен бірлесіп осындай өткізіп жатамыз сайыстар. Бұл жерде енді ата-аналарды енді қазір жұмысына байланысты барлығы қатыса алмайды, бірақ бірте-бірте жаңағы біртіндеп қатысып жатыр ата-аналар. Бұл енді алдағы жоспарлар енді әрине өте көп. Балалардың оқушылар мектеп аясында балалардың оқуға деген құлшынысын арттыруға, мысалы, үлкен жаңағы марафондар өткізуге болады, республикалық, облыстық деңгейде, және бұлардың жаңағы жеңімпаздарына үлкен, мысалы, сыйақы ретінде, мысалы, бір үлкен сыйлықтар, мысалы, табылатын болып жатса, ол да бір қызық, балаларды қызықтырудың бір тәсіл деп айтуға болады. Бұл сонда үндестік жобасына байланысты үш бірдей жақ, яғни кітапты оқиды, мұғалім де, оқушы да, ата-ана да. Жалпы қаншалықты қазіргі кезде ата-аналар жиі атсалысуда? Өте жаңағы жақсы атсалысады деп айта алмаймын. Бір енді ғана басталып жатқаннан кейін үйде ата-аналар, қолы бос ата-аналар бар, мысалы, жаңағы бала күтіміне байланысты демалысып отқан ата-аналар бар. Олар да жаңағы уақыттарын, жаңағы балалары мектепте болған кезде бос уақыт өткізбеу үшін жаңағы кітап оқитындар да болады. Біз сол кітап арқылы бізбен бөлісіп жатады. Жалпы оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт жобасы төңірегінде Мичурин жалпы білім беретін мектебінде де көптеген қызмет атқарып жатқан сіздің аузыңыздан естідік. Жалпы бұл жобадан да бөлек басқа эфирлерде де жалпы бұл мектептің оқушылардың кітапқа деген құлшынысы жайында, оқуға деген құлшынысы жайында көптеген мәліметтер де білдік деп айтуға болады. Сол себепті Ерасыл Мұржа студиямызға келіп маңызды ақпаратпен бөліскен үшін сізге алғыс білдіреміз. Алтын уақытыңызды бөліп біздің студиядан орын тауып, сол себепті сізге алғысымыз шексіз, рахмет, алғыс білдіріміз келеді. Сізге жақындарыңыз өте көп рахмет. Осындай тың идеялармен, осындай жобаларымызбен бөлісуге әрқашанда дайынбыз. Рахмет. Құрметті көрермен, бірінші студия бағдарламасының кезекті шығарылымы аяқталды. Амандықта жүздескенше.